Сәлем, достар! Сендермен бірге Джонни. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып жіберуді ұмытпаңыздар. Бүгін мен Греннимен шайқасамыз. Кеттік ендеше. Ю, достар, иә, вообще немене тұрғандай, атауындағыдай, мен Греннимен шайқасатын боламын. Гренни мені айыра ма, жоқ әлде мен оны айырам ба? Бүгін көреміз. Яғни, достар, видео шықпағанына кешіріңіздер, бірақ давай осы видеоға смело 10 лайк жинап жіберейік. Сол кезде машинадан скилл тест өткіземіз. Кеттік ендеше. Достар, бірақ бұны мен бөлімдеп шығармаймын. Айбай, өлтіріп тастады ғой мені. Достар, бұны мен бөлімдеп шығармаймын, просто не істеп шығарамын, бір бөлім рет. Өйткені Гренниді ойнамаңыздар деп жатыр, сондықтан да ойнағым келіп тұрған жоқ Гренниді. Так, ол жаман да. В общем, короче, олар хоррор ойындарды мен негізі жек көремін, ондай ойнағым келмейді. Просто, достар, Ютуб желісінде өте қызықты болғаннан кейін мен де бірінші бір ақ рет түсірейін деп ойлап отырмын. Ал ендеше кеттік. Жаңа мені өлтіріп тастады. Давай, кеттік. Блин, Гренни жүрмей қалады, достар. Мүмкін емес қой, достар, ойлаңыздаршы, Гренни бізді өлтіріп тастайды, тіпті өлтіріп тастады. Достар, енді қаншаншы күнді өткіземіз? Үшінші күнді өткізетін боламыз. Бұл күнде енді мен өлгім, өле алмайтын шығармын, достар. Бірақ неге екенін білмеймін, батырма басылмай қала береді. Неге екенін, әйтпесе қашып құтылатын боламын ғой. Қазір, достар, мен еще арнайы тактикамен істеймін. Кеттік, кеттік, кеттік. Уже, достар, осы видеодан кейін жойып таста, жойып тастамасам ба осы ойынды, тіпті түсіре салып жойып тастамасам ба? О, әне тұр ғой шкаф, шкаф, шкафқа бару керек, достар. Шкаф, осы шкафта тығылуға болады. Е, мынау ана батырмасы қайда? Ё-моё, достар, вообще мүмкін емес қой. Қайда Гренни? Ар жақта. Е, Гренни, соқыр Гренни! Ойбай, өлтірді. Давай, достар, арнаға тіркелейік.